кейінгі 270 жылдағы танымал театр актерларын өмірді зерттей келе, комиктер трагиктерден көрі көп өмір сүрген деген қорытындыға келіпті ғалымдар. Демек, позитив ойлау, қайғыланбау, қашанда ұзақта мәнді өмірдің кілті екен. Ассалам алейкум, ағайым, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Ал біз қаншалықты күліп жүрміз? Осы кішкентай балалар күніне 400 рет, ал ересектер ары кетсе 20-30 рет күледі деген дерек бар еді. Күлу деген риясыздық, күлу деген шынайылық. Одан да қорын айтайыншы, күлу қиын, ал кету оңай. Өте ақылды бір жігіттің жазған бар еді, кету деген 3 деңгейден тұрады деп. Ең төменгісі көзден кету, ортаншысы көңілден кету, ең жоғарғысы жүректен кету. Мораль құрметіміз қашпасын. Төлқұжат. Ол сіздің қалтаңызда болса, әлемнің қай жерінде болсаңыз да, сізді Қазақстан жанын салып құтқарып алады деген бір сенім болады. Бірақ сол паспорттарында түр-түр болады екен. Мысалы, сіз ең қуатты паспорт дегенді естіпеңіз бұрын. The world's most powerful passport, яғни әлемдегі ең қуатты паспорт деген рейтинг бар екен. Бұл тізім елге деген сенімнің экономикалық қуаттың деңгейін анықтаса керек. Сонымен Henlian Partners бағалауы бойынша, егер сізде Германияның паспорты болса, әлемнің 218 елінің 177-сіне виза қажет емес. Күшті екен. Екінші орында Швеция, сосын Британия, Финляндия, Франция болып кете береді. Қазақстан паспорты 71-ші орында. Ең қызығы Қытай 87-ші орында, даман елдерінің көбісі одан қорқатын болса керек. Виза талабын алмайды екен. Енді өз ортамызға келетін болсақ, сол баяғы сөзі барлық, келісін-келіспесін пікір қыстырып байламын тықпалау деген Facebook-тан баяғы ауруын сөз етеміз. Негізі интернет біздің өмірдегі айнамыз ғой. Оған өкпілесек, онда өзімізге өкпілегеніміз. Суретшінің етікші досы болыпты. Бірде әлгі суретші сұмдық портрет салып, онысын досына көрсеткен ғой. Етікші басын сәл қисайтып, суреттегі етікке қарап тұрып, досым, келіп тұрған етік бұлай болмайды деп өз сынын айтыпты. Суретші қоштайды. Сосын етікші портреттегі кейіпкердің шалбарын, көйлегін, мойнын, ең соңғысында бет әлпетіне байланысты келіспейтін ойларын айтып жатыр дейді. Сол кезде суретші ананың екпінін басып, етікке байланысты сынымды қабыл алдым. Себебі бұл сен өмір бақиға игерген кәсібін. Бірақ бет әлпетін дұрыс бере алмағансың деген сынын артық. Адамды суреттеу сенің салан емес депті. Әңгіменің моралі негізі әркім өзі білетін ғана дүниені қозғаса, бұл Facebook кеңес беруші, үйретуші құрал болар еді. Бірақ мұрнын дұрыс салмапсың деген етікшілер мұнда да көп болып тұр. Тағы да мысалтындаңыз. Стоматолог, тіл кез келген кішкене өзгерісті 12 есе үлкейтіп көрсетеді деген еді. Яғни тілдің қасиеті сондай, ауыз қуысыңызға, тіске, кішкене көзге көрінбейтін ойық түссе, не тісіңізге нүктедей ғана пломба салынса да, ол томпайып үлкен боп тұрғандай сезіледі. Тілдің осы қасиеті сөз құмар адамдардың құралы сияқты. Өсекші, пәле құмар, арыз қой адамдар болуы тиіс. Қарапайым, үйреншікті нәрсенің өзін пәле тапқандай дабыр айтып жеткізеді. Расында біреудің абыройын төкпе, себебі төлген абырой саған абырой болып жалыспайды деген сөз бар. Әйтпесе, әр адам орында болып орынды сөзін айтса, қайталанбас бестселлер емес пе еді. Алмастың айтайын деп отырған осы еді. Том Келли Аудимнің креативный уверенность кітабында кезгелген адам бойында креатив бар дейді. Тек оны қоздыратын күш керек. Тағайтады адамдарды бір-бірімен салыстыру қабілетін тұншықтырады, жігерін құм олады. Қазақ отбасында көбінесе қабілетті анықтау үлкен кедергі жұрттың баласы немесе главный диплом. Баланы қабілетіне қарамай өздерін қалаған мамандығына беру баланы құл қылғанмен тең деп ойлаймын. Жұрттың баласы хирург екен деп қабілетті сай келмейтін бағытқа жіберіп қою дұрыс емес. Қабілетін анықтап беріп бостандықта жібергенде ғана бізде мықты-мықты мамандардың сапасы да саны да артатын еді. Керекіру журналистен керек ұсыныс. Болды, ертеңнен бастап енді қолдырып асынуға ұсыныс жасаймыз. Ертеде бір миллионерден табысты болуын сырын сұраған ғой. Сонда ол, мен дүкенге тек өз пакетіммен барамын депті. Қазір әр қазақ миллионер, миллиардер болудың қамын жасайық. Қолдырба тігіп алайық. Егер адам күніне 40 беттен оқығанның өзінде жылына орта есеппен 55 кітап оқып тастауға болады екен. Ал әлемде қаншама кітап осы уақытта басылып жатыр, әрине білесіз. 100 мыңдаған. Тауса алмайсыз. Білім кеніш деген осы. Жақсы, кеніші болыңыздар және аман сау болыңыздар.